Ал үш бұрыштың екі қабырғасы 4 және 6. Ал олардың арасында бұрыштың тангенті 0,175. Үш бұрыштың ауданында болу керек. Яғни жаңа айттыңыздар ол формуласын. Егер үш бұрыштың екі қабырғасы берілсе және арасындағы бұрыш берілсе, онда оның ауданын былай табамыз. S тең 2-ден 1 AB синус альфа деп табамыз. А бізге синус альфа емес, керісінше тангенс альфа беріліп тұр. Яғни тангенс альфа тең 0,175, яғни 4-тен 3. Ал А тең 6-ға тең деп алайық. Бұл 4-ке тең, айырмашылық жоқ, бәрібір. Қалай алсақ та. Ал табу керек, осы бізде S табу керек, ауданын табу керек, үш бұрыштың. Ал жаңа айттыңыздар, тангенс альфа синус альфа бөлінген косинус альфаға тең. Әрі қарай не істейміз? Мақұл, тангенс альфаны синус альфа бөлінген косинус альфа деп жазып алдық. Не істеуге болады мынаны? Мынадан синус альфаны таба алмаймыз ғой бәрібір. Синус альфа тең тангенс альфа мен косинус альфаның көбейтініміз. Ал косинус альфа белгісіз бізде. Ал оны негізінен бірнеше әдіс бар оны табудың. Енді біз кері тригонометриялық функцияларды өттік, сондықтан соны пайдаланып кері тригонометриялық функциялардың қасиетін пайдаланамыз. Мен сіздерге өткенде айттым, бірақ бәрін айтып үлгермедім. Кері тригонометриялық функциялар тақырыбында өткен кезде тік бұрышты, үш бұрышты пайдаланамыз деп айттым. Мынада альфа тең альфа арктангенс 4-тен 3-ке тең ғой, арктангенс 4-тен 3-ке тең. Мынадан альфа неге тең деп сұраса, арктангенс 4-тен 3-ке тең деп айтамыз. Альфа арктангенс 4-тен 3-ке тең болып тұр. Ал бізге синус альфаны, яғни синус арктангенс 4-тен 3-ті табу керек. Осыны табу керек. Ал енді оны жалпы формуласын жазайық. Формуланы интернеттен алсаңыздар болады, справочниктерден. Бірақ ол справочниктегі формуларды жаттау шатастырады. Бәрін жаттау деген мүмкін емес. Сондықтан оны өзіміз қалаған уақытта тік бұрышты, үш бұрышты пайдаланып шығаруға болады. Яғни синус арк тангенс х-тің формуласын аламыз. Синус арк тангенс х неге тең? Яғни х мында альфаға тең болып тұр. Яғни синус арктангенс х-тен формула шығарамыз. Арктангенс х фи деп белгілейік. Яғни мына бұрышын бір сүйір бұрышын, тік бұрышты, үш бұрышын, бір сүйір бұрышын фи деп белгілейміз. Сол фи арктангенс х-ге тең. Ал енді осы теңдіктің екі жағында тангенс десек, тангенс дейміз екі жағында. Арктангенс х тең тангенс фи. Екі жағында тангенс деп. Ал мына тангенс арктангенс х ол х-ті береді. Өткен сабақта айттық кері тригонометриялық функциялар тақырыбында. Тағы да бір рет қарап шықсаңыздар болады, түсініксіз болса. Тангенс фи. Ал демек тангенс фи х-қа тең екен. Ал фи бұрышының тангенс дегеніміз не? Фи бұрышының тангенс дегеніміз фи бұрышына қарама қарсы жатқан катеттің фи бұрышына іргелес жатқан катетке қатынасы. Демек, фи бұрышына қарама қарсы жатқан катетті х деп белгілесек, ал іргелес жатқан катетті 1 деп белгілесек, мына теңдікті қайтадан аламыз. Яғни х бөлінген 1 тең х қайтадан аламыз. Енді осыдан мынау синус арктангенс х, арктангенс х фи деп белгілеп, синус фиға тең ғой мынау. Синус фиға тең. Енді мына тік бұрышты, үш бұрыш бойынша синус фиді табатын болсақ, синус фиді табатын болсақ, фи бұрышының синус дегеніміз фи бұрышына қарама қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы. Ал мына тік бұрышты, үш бұрыштың гипотенузасы х квадрат плюс 1-ге тең пифагор теоремасы бойынша. Ал катеттерін квадраттап оны түбірдің астына алатын болсақ гипотенузасының ұзындығы шығады. Демек формула алдық мынадан. Демек синус арк тангенс х тең болады екен х бөлінген түбір астында х квадрат плюс 1-ге. Ал х мында неге тең? Х 4-тен 3-ке тең болып тұр. Демек, мынаны табамыз. Синус арктангенс 4-тен 3 тең
4-тен 3, яғни x 4-тен 3-ке тең болып тұр. Бөлінген түбір астында 4-тен 3-тің квадраты плюс 1. Тең 4-тен 3 бөлінген. Ал 4-тен 3-ті квадратты айтын болсақ, 16-тан 9, 1-ді қосатын болсақ, ал түбір астында болады 16-тан 25-ке. Тең 4-тен 3 көбейту. Яғни түбірден шығарып, алымын бөліміне, бөлімін алымына жібереміз. Бұнда 4 пен 4 қысқарады. 5-тен 3. Демек, синус альфаны таптық біз. Синус альфа тең екен 5-тен 3-ке. 5-тен 3-ке тең болды. Немесе 0.6-ға тең болды. А беріліп тұр, Б беріліп тұр. Синус альфаны таптық. 0.6-ға тең болды. Орнына қоя саламыз. Демек, S-тең 2-ден 1. Көбейту 4, көбейту 6, көбейту 0.6. Тең. 4-ті 6-ға көбейтіп 2-ке бөлсе 12, 12-ні 0.6-ға көбейтсе 7.2 болады. Демек жауабы 7.2. Енді сіздерге мынау сәл қиындау болуы мүмкін. Келесі сабақта тағы да бір рет түсіндіремін. Яғни синус арк тангенс x қалай табамыз? Синус арк косинус x қалай табамыз? Синус арка тангенс x қалай табамыз? Барлығын осылай тік бұрышты шұрышты қолдануға болады. Ал интернеттен қарап, іздеп осы формуланы, яғни кері тригонометриялық функциялар деп жазсаңыздар, формулалар шығады. Немесе орысша жазсаңыздар болады. Кері дегеніміз обратный тригонометрический функция деп жазсаңыздар шығады. Ал мына формуларды қарап, өздеріңіз қорытып шығарып көрсеңіздер болады. Жаттығасыздар. Ал бірнеше формуларын қорытып шығарып көріп. Сұрақты қоя оқушылар. Енді сұрақ бар ма? Әли. Әли. Әділет. Күнжылу. На есеп бойынша сұрақ жоқ па оқушылар? Жоқ. Жақсы, тағы да қарап шығасыздар. Онда келесі есеп. Геометриялық прогрессияның алғашқы 6 мүшесінің қосындысын табыңыз деп тұр. Бұл өте оңай, жаңа қарастырдық. Тура осындай есепті. Sn тең. Б1 көбейту 1 минус Q-дың n дәрежесі бөлінген 1 минус Q. Бұл геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысының формуласы. Мында Б1 беріліп тұр, Q беріліп тұр, орнына қоя саламыз. Мынау тең болады. Яғни S 5-ке тең, S 6-ға тең. S6-ны табу керек. S6 тең, Б1 яғни 3 көбейту 1 минус 2-нің 6 дәрежесі бөлінген 1 минус 2. 3 көбейтеміз, 1 минус 2-нің 6 дәрежесі 64, 1-ден 2-ні азайтса, минус 1. Демек, 3 көбейту, 1-ден 64-ті азайтса, минус 3, минус 63, оны минус 1-ге бөлсе, 63. 63-ті 3-ге көбейтсе, 189 болады. Бұл енді өте қарапайым есеп, сондықтан сұрақ жоқ шығар деп ойлайым. Келесі есеп. Көбейтуді орындаңыз дейді. Ал сан көбейткіштерді сан көбейткіштерге көбейтеміз. Ал x, яғни бірдей, x-терді көбейтеміз, яғни дәрежелерін, негіздері бірдей болғандықтан дәрежелерін қосып шығамыз. 0.3 көбейту минус 3-тен 1 көбейту x-тің квадраты көбейту x-тің 5 дәрежесі көбейту y-тің минус 5 дәрежесі көбейту y-тің 4 дәрежесі. Әне, мынаның негіздері бірдей болғандықтан дәреже көрсеткіштері тек қана қосылады. Келесінде де. 0.3 пен минус 3-тен 1-ді. 0.3-ті, яғни 3-ке бөлу деп түсінеміз. Минус 3-ке бөлу.
Ол минус 0,1 шығады. Ал x квадрат x-тің 5 дәрежесінде көбейтсе, x-тің 7 дәрежесі. Ал y-тің минус 5 дәрежесін. Y-тің 4 дәрежесінде көбейтсе, дәреже көрсеткіштері қосылады, яғни минус 5 плюс 4. Ол минус 1-ді береді. Демек, жауаптарына қараймыз. А жауап бола ма? А жауап бола деген. Яғни y-тің минус 1 дәрежесін бөліміне түсіріп жазуға да болады. Енді келесі, мына Б жауабы бола алмайды, С жауабы бола алмайды. Мынау дұрыс емес. Яғни Y-тің минус 7 дәрежесі ол дұрыс емес. Мынау дұрыс. Мынау дұрыс па келесі. Мынау да дұрыс екен, F жауабы. Яғни X-тің 7 дәрежесі, мынау минус 0,1-ді 10-нан 1 деп бөлшек түрінде жазды. Бөлінген Y. Мынау F жауабы да дұрыс болады екен. Ал қалған жауаптары дұрыс емес. Мен былай жазбадым. Минус 0,1-ді 10-нан 1 деп жазамыз. X-тің 7 дәрежесі көбейту. Y-тің минус 1 дәрежесін 1 бөлінген Y деп жаз. Көбейтіп шыққан кезде мынау шығады. Ал сұрақ жоқ қой, бұл есеп бойынша. Жоқ, жоқ. Келесі. Тізбек берілген 3, 6, 9, 12. Осы тізбекке мүше бола алатын сандар. Демек, бұл жай тізбек арифметикалық прогрессия болып тұр. Арифметикалық прогрессияның бірінші мүшесі А1 3-ке тең болып тұр, ал айырмасы да 3-ке тең болып тұр. Д. Яғни 3 қосылып кете береді. Яғни сандардың қайсысы осы тізбекке мүше бола алады? 36 бола ала ма? Ал оның бола немесе бола алмайтынын тексеру үшін тағы да мынау n-ші мүшесінің қосындысы формуласын пайдаланамыз. А n тең А1 плюс n минус 1 d формуласын пайдаланамыз. А1 беріліп тұр, d беріліп тұр. Яғни А1 3-ке тең, 3 плюс n минус 1 көбейту 3 тең А n болып тұр. Ал 3-ті жақшаның сыртына шығарамыз. Бұлайша 3-тің еселіктері болады екен сонда. 3-тің еселіктері 36 бола алады. 3-ті жақшаның сыртына шығарған кезде, жақшаның ішінде 1 плюс n минус 1 қалады. А, n. Мынаның жақшасына ашатын болсақ, мынау 3 n шығады. А, n. Демек, 3-ке бөлінетін сандардың барлығы мынаған тізбекке мүше бола алады екен. Демек, 33 бола алады, 36 бола алады, 27 бола ма, ол да болады. Ал қалғандары болмайды екен. Үшке еселі сандар болады екен барлығы. Бұл өте қарапайым. Оңай есеп. Келесі. Төмендегі аралықтардың ішінен теңсіздер жүйесін қанағаттандыратынын көрсету керек. Ал оны көрсету үшін алдымен толық теңсіздікті шешіп алуға болады. Бұл көрсеткіштік теңсіздіктер жүйесі. Ал әрқайсысын жеке-жеке шешіп, шешімдердің қиылысуын белгілейміз. Бірінші теңсіздікті. 2-нің 2x минус 1 дәрежесі бөлінген x деп жазамыз. Кіші 2-нің квадратынан. Яғни 4-ті 2-нің квадраты деп жазып. Яғни негіздерін бірдей негізге келтірдік. Ал келесінде 3-тің x квадрат минус 4x дәрежесі кіші 3-тің минус 1 дәрежесі бөлінген 9 деп 9-ды теңсіздіктің екі жағына да бөлдік. Әрі қарай жалғастырамыз. Мынаның негіздері бірдей болғандықтан негіздерін тастап кетеміз. 2x минус 1 бөлінген x кіші 2-ден. Ал енді мынаның бірдей негізге келтіреміз. Ол үшін 3-тің минус 1 дәрежесі бөлінген 9-ды 3-тің квадраты деп жазып аламыз. Ал 3-тің минус 1 дәрежесін 3-тің квадратына бөлсе, негіздер бірдей болғандықтан дәреже көрсеткіштерін азайтамыз. Минус 1-ден 2-ні азайтса, минус 3 болады. Демек, мынаны былай жазуға болады екен. X квадрат минус 4x кіші минус 3-ден деп. Енді көрсеткіш теңсіздік қарапайым теңсіздікке келді. Оның біреуі бөлшек рационал теңсіздік, ал екіншісі квадрат теңсіздік. Екеуінде
интервал әдісімен шығарамыз. Әрғайсын жеке-жеке интервал әдісімен шығарамыз. Бағаны айтқанымызда 2x-1 кіші 2x-тен деп жазуға болмайды. Көп оқушылардың жіберетін қатесі деп айтты. Олай жазатын болса, түбірлері жалпы дұрыс шықпай қалады. Кейбір түбірлерін жоғалтып аламыз. Оны былай жазып шығарамыз. 2x-1 бөлінген x-2 0-ден кіші. Бірінші теңсіздік толық шешіп алайық. Жалғасы 2x-1 азайту 2x. Енді ортақ бөлім x-ге келдірдік, мынаған x-тен бердік. 0-ден кіші. Жалғастырамыз. 2x-2x жойылып кетеді. Демек, минус 1 бөлінген x 0-ден кіші теңсіздігі шығады. X-тің қандай мәнінде? Өрнек, яғни минус 1 бөлінген x 0-ден кіші болады. Бұл тек қана x-тің 10 0-ден үлкен сандарда ғана, яғни x-тің 10 мәнінде. Демек, бірінші теңсіздің шешімі 0-ден 1/8-ке дейін болады екен. Ал енді екінші теңсіздік, квадрат теңсіздік шешеміз. Ол үшін x² - 4x + 3 деп, -3-ті қарама-қарсы қоймен теңсіздің оң жағын өткіземіз. 0-ден кіші. Ал енді түбірлерін табамыз. Теоремамыз бойынша x1 мен x2-нің қосындысы қарама-қарсы қоймен алынған екінші коэффициентті береді. Ал көбейтіндісі үшінші бос мүшенің өзін береді. Ал сондай сандар табылады. Ол сандар 3 пен 1. 3-ке 1-ді қосса 4, 3-ті 1-ге көйтсе 3. Интервал. Жаңағы алдындағы бірінші теңсіздікте интервалды пайдалануды қажет етпей қалды. Пайдалануын қажеті болмай қалды. Ал енді нада қажетті, оны пайдалану керек. 1 мен 3-тің аралығында таңбасы. 3-тен үлкен санды қойып көрек, 3-тен үлкен санды қойса плюс шығады. Минус, плюс. Бізге қажет минус. Бірінші теңсіздің шешімі 0-ден плюс 2-ге дейін, ал екіншісінің шешімі 1-ден 3-ге дейін. Қиыстырып көрейік. 0-ден плюс 2-ге дейін сандар, ал 1-ден 3-ге дейінгі сандар. 1-ден 3-ге дейінгі аралықта қиылысады екеуі. 1-ден 3-ге дейінгі аралық. Жалпы шешімі 1-ден 3-ге дейінгі аралық. Енді мына теңсіздер жүйесінің қанағаттандыратындарын көрсету керек. 1-ден 3-ге дейін бар ма? Да бар. 1-ден 2-ге дейін, ол да қанағаттандырады. Оның ішкі жиыны болып табылады, сонда оны да белгілейміз. Толық шешім болмаса да, ішінара, ішкі жиыны, ол да шешім 1 мен 2-нің арасындағы сандарды. Ал 1-ден 5-ге дейін болмайды, 3-ден 10-ға дейін болмайды, минус 4-ден 4-ге дейін, анадан сыртына шығып кетеді жалпы жиын. Минус 8-ден 3-ге дейін ол да болмайды. Ал 2 мен 3-тің арасында ол да болады. Яғни мынаның ішкі жиыны. 2 мен 3-тің арасында, 1 мен 2-нің арасында, 1 мен 3-тің ішкі жиыны болып тұр. Сондықтан оларды қанағаттандырады. Демек жауаптары 2 мен 3-тің арасында, 1 мен 2-нің арасында, 1 мен 3-тің арасында. Ал түсінікті ғой, оқушылар, сұрақ бар ма? Осы бойынша. Әділет. Сұрақ жоқ. Әділет, жақсы. Түсінікті болды деп ойлаймын. Ал 24-ші есепті сіздерге алдыңғы неде талдадық па, әлде ол басқа есеп па? Бір ретте талдаған едік қой туралы осындай есепті. Мағыл шығара салайық 24-ті. 72 литр сүт және 64 литр айран бірігіп 20 мың теңге тұрады екен. Айран сүттен 2 есе қымбат болса, онда әрқайсысының 1 литрі қанша тұратынын табыңыз. Сүттің 1 литрі x теңге тұрсын. Ал айран y теңге, яғни 1 литрінің бағасы. X теңге, y теңге. Ал 72 литр сүттің бағасы 72 x теңге болады. Ал 64 литр айран 64 y болады. Осы екеуін қосқан кезде 20 мың теңге болады екен. Ал айран сүттен 2 есе қымбат. Яғни y тең болады 2x-ге. Яғни айранның бағасы сүттен 2 есе қымбат деп тұр. Сүтті 2 еселейтін болса бағасын, айранның бағасына теңеседі.
Енді осы теңгелер жүйесін шешеміз. X пен Y-тің мәнін табамыз. Ол есептің жауап болады. Y-тің 2X орнына қоямыз. Бар. Y-тің орнына 2X-ті. 72X плюс 64 көбейту. 2X тең 20 мың. Ал 72x плюс 64 екі көбейтсе 128x тең 20 мың. 72x-ке 128x қосса 200x болады тең 20 мың. Демек x тең болады екен 100-ге. X 100-ге тең болса, y одан 2 есе қымбат 200. Демек 100 бен 200-ді белгілейді екенбіз. Бұл жауап мен С жауап. Бұл өте қарапайым, оңай есеп, сондықтан сұрақ жоқ шығар деп ойлаймын. Келесі, төмендегі аралықтарының ішінен мына теңсіздікті қанағаттандыратынын көрсетіңіз дейді. Мынаның 2016 дәрежелі түбір болып тұр. Демек, түбірдің дәрежесі шұп болғандықтан анықталу облысын міндетті түрде ескеру керек. Егер 2015 болатын болса, анықталу облысын ескермейміз. Яғни x плюс 2 нөлден үлкеніне тең деп алмаймыз. Ал дәрежесі шұп болғандықтан анықталу облысын ескеру керек. X плюс 2 нөлден үлкен немесе тең. Бұл теңсіздіктің анықталу облысы. Ал енді теңсіздіктің өзін шешу үшін екі жағында 2016 дәрежеге көтереміз. Яғни 2016 дәрежелі түбір x плюс 2 үлкен 1. Екі жағында 2016 дәрежеге шығаратын болсақ, онда мынау 2016 дәрежелі түбір жойылып кетеді, x плюс 2 қалады. Ал 1-дің кез келген дәрежесі 1-дің өзіне тең. Қарапайым теңсіздік шығады. Бұл теңсіздік шешетін болсақ, x үлкен, яғни плюс 2-ні қарама-қарсыдан қоямын, минус 2 деп өткіземіз. 1-ден 2-ні азайтамыз, минус 1 шығады. Ал мына теңсіздік x үлкеніне тең минус 2-ден болады, яғни анықталу облысы. Енді қиылыстырамыз. Теңсіздіктің шешімі минус 1-ден плюс шексіздікке дейін. Ал анықталу облысы минус 2-ден плюс шексіздікке дейін. Демек, екеуі қиылысады, минус 1-ден плюс шексіздікке дейінгі аралықта. Демек, жауабы минус 1-ден плюс шексіздікке дейін. Бізде мынаның ішкі жиындарын сұрап тұр. Яғни қайсысы қанағаттандырады осы? Минус 1 мен плюс шексіздікке дейін жиынның ішкі жиындары қайсысы? Мынау емес, мынау емес, мынау да емес, ішкі жиыны болып табылмайды. Мынау да емес. 2017 мен 2018 мына аралықта жатады. Минус 1-ден плюс шексіздікке дейінгі аралықта. F жауабы. Ал мынау да жатпайды ол аралықта. H жатады 0 мен 3. D жатады. Яғни минус 5-ден 1 дегенім сол минус 0.2 мына аралықта жатады. Демек D, F, H жауаптары осы теңсіздікті қанағаттандырады екен. Оқушылар, сұрақ бар ма бұл есеп теңсіздік бойынша? Түсінікті ма? Иә, түсінікті. Иә, түсінікті. Жақсы. Ал келесі 26. Өрнекті ықшамдау керек. Ал тағы да бір. Нөлден өзге кез келген санның нөлінші дәрежесі 1-ге тең. Яғни А-ның нөлінші дәрежесі тең 1, А тең емес 0-ге. Нөлден өзге кез келген нақты санның нөлінші дәрежесі 1-ге тең. Ал яғни 1.2-нің нөл дәрежесі 1-ге тең. Ал енді мына 0.5-ті 2-ден 1 деп жазып аламыз. Кез келген санның теріс дәрежесі, теріс дәрежеден құтылу үшін алымның бөліміне, бөлімнің алымын ауыстырамыз, сонда оң дәрежеге ауысады мынау. 2 бөлінген 1-дің бірінші дәрежесі. Демек 2-ден 1-дің минус бірінші дәрежесі ол тең болады екен. 1-ден 2-нің бірінші дәрежесі, 1-ден 2 дегеніміз ол 2-нің өзі. Ал енді мынада да теріс дәрежеден құтылу үшін алымның бөліміне, бөлімнің алымына жібереміз. Сонда 8-ден 5-нің бірінші дәрежесі болады. Минус 3 көбейту, ал мынада да теріс дәрежеден құтылу үшін минус 1 бөлінген 2-нің 3-ші дәрежесі деп аламыз. Минус, ал 0.2-ні бөлшек түрінде жазып алайық. 5-тен 1 болады ол. 5-тен 1-дің минус 2 дәрежесі. Ал 1-ге 2-ні қосамыз. 3. Ал 8-ден 5 минус
3 көбейту минус 2-ден 1-дің 3-ші дәрежесі минус 8-ден 1 болады. Яғни 2-ні көптаймыз, 1-ді көптаймыз, 2-нің көбі 8, 1-дің көбі 1. Ал мына дәрежесі тақ болғандықтан терс болады. Егер жұп болатын болса, онда 10 шығады. Яғни плюс болып шығады. Минус. Ал мынаны алымын бөліміне, бөлімін алымына жіберіп, терс дәрежеден құтыламыз. Яғни 5-тің квадраты болады ол. Тең. 3 бөлінген 8-ден 5 минус. Минус 3-ті минус 8-ден 1-ге көбейткен кезде 2 теріс санын көбейтінсе 10 санды береді. Плюс болады. 3 бөлінген 8 болады. Азайтамыз 25. Яғни 5-тің квадраты 25. Тең. 3 бөлінген 8-ден 5-ке 8-ден 3-ті қосамыз. Бөлімдері тең. 8 отыр. 5-ке 3-ті, яғни ортақ бөлімге өзі келіп тұр. 5-ке 3-ті қосамыз. Ол да 8-ге тең. Минус 25. Тең. 3 бөлінген 8-8-ге бөлсек 1. 1-ден 25-ті азайтамыз. 3 бөлінген 1-ден 25-ті азайтса минус 24. Алымында бөлімінде 3-ке қысқарады. 1 бөлінген минус 8. Минусты алдына шығару жасақ. Минус 8-ден 1. Демек, Б жауабы болады екен. Жоқ. С жауап. Минус 8-ден 1. Ал минус 8-ден 1 деген сол. Минус 0,125-ке тең. Алымында бөлімінде 125-ке көбейтетін болсақ, 1,125 шығады. Яғни Е жауабы минус 1,125. Ал қалған жауаптар дұрыс емес. Екі жауабы дұрыс болады екен. Енді бұл қарапайым есеп. Сондықтан сұрақ жоқ шығар деп ойлаймын. Келесі есепке өтеміз. Ал мына тізбектің қосындысы бола алатын жауаптар. 27. Ал кімде қандай идея бар? Қалай шығарсақ болады осы есеп? Или қиын болып көрініп тұр ма? Әділет, қалай ойлайсың? Есеп қиын ба или шығаруға бола ма? Өзің үшін. Шығаруға болады. Прогрессия ма немесе? Дұрыс прогрессияға келеді. Прогрессия болғанда да. Қандай прогрессия? Геометриялық прогрессия сияқты көрініп тұр. Оның да геометриялық прогрессияның түрі бар. Шек-схемелі геометриялық прогрессияға келіп тұр. Шек-схемелі геометриялық прогрессияның қосындысын табамыз. Ал көрейік. Геометриялық прогрессия болады екен. Яғни келесі мүшесін алдыңғы мүшесіне бөліп көрейік. Түбірасында 5 бөлінген 2-ні бөлеміз түбірасында 5-ке. Түбірасында 5 бөлінген 2, көбейту 1 бөлінген түбірасында 5. Түбірасында 5-ден түбірасында 5 кетеді. Сонда жауабы 1 бөлінген түбірасында 2. Яғни бұл бізде еселігі 1 бөлінген түбірасында 2 кеткен екен. Шек-схемелі геометриялық прогрессияның еселігі 1 бөлінген түбірасында 2 кеткен екен. Ал бірінші мүшесі b1 тең түбірасында 5-ке. Ал шексіз кемелі екенін қалай білеміз? Шексіз кемей береді. Яғни мүшелері кішірейді бұлайша. Түбірасында 5, ал түбірасында 5 бөлінген 2, одан да кіші. Одан да кіші сан. Келесі одан да кіші сан. Яғни кішірейіп шексіз кете береді. Ал оның қосындысын табу формуласында сабақтың басында да айттық. Sn тең b1 бөлінген 1 минус q. b1 беріліп тұр. Q-ді таптық. Орнына қоя саламыз. Sn тең b1 түбірасында 5-ке тең. Түбірасында 5-ті бөлеміз 1 минус 1 бөлінген түбірасында 2-ке тең. Түбірасында 5. Ал мына бөлімін тағы да ортақ бөлімге келтіреміз. Түбірасында 2 болады. Маған түбірасында 2-ден береміз. Түбірасында 2 минус 1. Ал енді бөлетін болсақ, мына түбірасында 5 көбейту түбірасында 2, яғни мына алымына шығып кетеді. Бөлінген түбірасында 2 минус 1. Түбірасында 5 түбірасында 2-ге көбейтсе түбірасында 10 болады. Бөлінген түбірасында 2 минус 1. Бұл жауабы жоқ. Демек, иррационалдықтан құтыламыз. Иррационалдықтан құтылу үшін алымында бөлімінде түбірасында 2 минус плюс 1-ге көбейтеміз. Алымында бөлімінде түбірасында 2 плюс 1-ге көбейтеміз.
Сондан да, қысқаша көбейту формасы бойынша а квадрат а минус б а плюс б а квадрат минус б квадратты береді, яғни түбірасының екінің квадраты 2, ал бірдің квадраты 1. Түбірасында 10, түбірасында 2 плюс 1. 2-ден 1-ді азайтамыз, 1-ді береді, кез келген санды 1-ге бөлсе, сол санның өзі шығады. Енді жауаптарына қараймыз, осы жауап бар ма? Түбірасында 10, көбейту түбірасында 2 плюс 1. Д жауабы бар екен, бірақ қосылғыштардың орындарын ауыстырып кетіп қойған. С жауабы болмайды, түбірасында 11 деген шықпады мүлде. Ал енді жақшаны ашып көрсек қалай шығады. Жақшаны ашсақ, түбірасында 20, түбірасында 10, түбірасында 2 көбейтіп, плюс түбірасында 10. Мұндай жауап бар ма? Бар екен, жи жауабы түбірасында 10, плюс түбірасында 20. Ал енді қалған жауаптары келмейді, дұрыс емес. Сұрақ бар ма бұл есеп бойынша? Оқушылар. Жоқ, жоқ. Жоқ, сау жоқ. Ал онда түсінікті болса жақсы. Келесі есеп. Дұрыс 10 бұрыштың ішкі және сыртқы бұрыштары бола алатын мәндерді көрсетіңіз. Ал айтып көріңіздер. Дұрыс 10 бұрыштың ішкі және сыртқы бұрыштары бола алатын мәндер. А Б. А бола ма? А Б. 108 мен 72. 108 мен 72. Не үшін? 108 сыртқы бұрыш, 72 ішкі бұрыш. Ал оны қалай таптың? Жазық бұрыштың қандай 180 градусқа. Жоқ, дұрыс 10 бұрыш деп тұр ғой, 10 бұрыш. 10 бұрыш бар қабырға. Яғни дұрыс 3 бұрыш, дұрыс 4 бұрыш. Дұрыс 4 бұрыш дегеніміз ол квадрат, дұрыс 3 бұрыш дегеніміз тең қабырғалы 3 бұрыш. Дұрыс 5 бұрыш дегеніміз ол пентагон, октагон солай кете береді. Дұрыс 10 бұрыш. 10 бұрыш бар көп бұрышқа. Соның ішкі және сыртқы бұрышы бола алатын мәндер. Ал көрейік. Мынандай формула бар, өткенде де айтқан едік. N минус 2 көбейту 180 градус. Ол көп бұрыштардың, ішкі бұрыштардың қосындысын табу формуласы. N 3-ке тең болса 3 бұрышты аламыз. N 4-ке тең болса 4 бұрыш, яғни 360 градус шығады. N-нің орнына 5-ті қойсақ 5 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы шығады. Ал енді 10-ды қоямыз. N тең 10 болып тұр. 10-нан 2-ні азайтып 180-ге көбейтеміз. 10-нан 2-ні азайтса 8, 8-ді 180-ге көбейтеміз. Ол 1440 бола ма? 1440 болады, 8-ді 180-ге көбейтсе. Бұл барлық ішкі бұрыштарының қосындысы. Ал біреуін табу үшін осы 1440-ты 10-ға бөлеміз. Бір ішкі, барлық ішкі бұрыштары қосындысы 1440 болса, ішкі бұрыштардың барлығы бір-біріне тең, яғни дұрыс көп бұрыш болғандықтан барлығы бір-біріне тең. Соны табу үшін 10-ға бөлеміз. Демек, бір ішкі бұрышы 144 градус болады екен. Ішкі бұрышы. Демек, ішкі бұрышы 144 градус болса, осы ішкі бұрышына сыртқы бұрышы, яғни 180 градусқа дейін толықтырамыз. Қанша болады? 36 градус болады. 36 градус. Яғни 180-нен 180-нен 144-ті азайтамыз. Сыртқы бұрыш шығады. Тең 36. Яғни ішкі бұрыш пен сыртқы бұрыштың қосындысы 180 градусқа барып шығады. Екеуі бір-біріне сыбайлас бұрыштар болады. Сұрақ бар ма бұл есеп бойынша? Оқушылар. Әділет. Жоқ, жоқ. Ал 29-шы есепті біз өткен кесте талдаған едік. 29-шы есепті ссылкасын сіздерге мына описаниесіне жіберіп қоямын. Описаниесіне қойып қоямын. 29-шы есепті өткен кесте талдаған едік. Тура осы есеп. Сондықтан оны қайтадан талдаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Егер қажет болса, онда талдаймыз. Уақыт жетсе көрейік. Соңғысын көрейік. Егер уақыт жетсе, 29-ға қайтадан келеміз. Бірақ 29-ды өткен кесте де тура осы есепті шығарған еді. Дафсанесіне онда қойып қоямыз ссылкасын. 30. А және бұл векторлардың арасында бұрыштың қосындысына тең жауаптар.
Қалай табамын? Сағы және бұл векторлардың арасында бұрыштың косинусын. Формуласын жазған едік. Қалай табамыз? Косинус фейден болады. Анау. А көбейті Б бөлінген. Азандығының көбейтінесі бар бол. Дұрыс, дұрыс. А векторын, бұл векторына скаляр көбейтеміз. Оны бөлеміз. Озындықтарының көбейтінесіне. Енді аны бұға көбейті оқиын емес. Аны бұға 4-2-ге көбейтеміз. Плюс 8-7-ге көбейтеміз. Плюс 1-0-ге көбейтеміз. А озындықтарында бұл Пифагор теоремасы бойынша 4-тің квадраты, әне аның озындығы, 4-тің квадраты плюс 8-тің квадраты плюс 1-тің квадраты. Б векторының озындығы 2-тің квадраты плюс 7-тің квадраты плюс 0-тің квадраты. Тем, 4-2-ге көбейтсе 8, 8-7-ге көбейтсе 56, 1-0-ге көбейтсе 0. Оны жазудың қажеті жоқ. Төбір астында 4-тің квадраты 16, 8-тің квадраты 64, 1-тің квадраты 1. Ал келесі 2-тің квадраты 4, 7-тің квадраты 49, 0-тің квадраты 0, сондықтан жазудың қажеті жоқ. 8-ге 56-ны қосса 64, 16 мен 64-тің қосындысы 80, 80-ге 1-ді қосса 81. Демек түбір астында 81, көбейту түбір астында 4 пен 49-ның қосындысы 53. Тең 64 бөлінген, 81-ден 9 шығады түбірден, түбір астында 53. Жауаптарына қараймыз. Жауаптарында G болады. G жауап бар екен. Енді иррационалдықтан құтылып көрейік. Иррационалдықтан құтылып. Алымында бөлімінде түбір астында 53-ке көбейтеміз. Сонда 64 түбір астында 53 бөлінген 9 көбейту 53 болады. Яғни алымында бөлімінде түбір астында 53-ке көбейтіп, иррационалдықтан құтыламыз. 9-ды 53-ке көбейтсе 477 шыға ма? 477 шығады екен. Демек, С жауабы да болады. 64 түбір астында 53 бөлінген 477. Ал егер екеуінің скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болса, онда перпендикуляр болады. Енді мұнда перпендикуляр емес. Сондықтан олар қалғандары болуы мүмкін емес. Осы екі жауабы. Түсінікті ғой, оқушылар. Сұрақ бар ма? Мына есебін онда уақыт жетпейді екен, бірақ минут уақыт алды. 29-ші есепті өткен сабақта тура осы есепті шығарған едік. Мына несінен тағы да қарап көресіздер. Бұл бірақ сәл қиындау есеп 29. 29 кішкене қиындау есеп, сондықтан міндетті түрде қарап қойыңыздар. Алдыңғы тестте талдадық осы есепті. Ал онда сұрақтар, басқа да сұрақтар жоқ па? Ал сұрақтар болса тағы да маған жіберіп сұрайсыздар. Онда сабағымызды аяқтаймыз. Жақсы, онда сау болыңыздар.